Сәлем оқырман. Асем қайда кетті? Кеше ғана жобаға келген еді. Ақтөре қарсы болды ма, әлде үй іші ме? Бір күн келіп жоқ болып кетті. Ақтөренің өзі бір үндеу жіберген еді, өзі біледі дегендей. Маған керегі спорт, басқа ештеңе емес деп. Қыздың әлі сезімі өшпей, Ақтөрені таңдап қалған секілді. Екеуі де енді 2 жылдық ара қатынас болды дегендей. Асемнің кенеттен жобаға келіп, қайта жоғалып кеткені көпшілікті таңғалдырды. Әсіресе оның ешкімге ескертпей, үн-түнсіз кетуі Ақтөре мен оның жақындары тарапынан қандай да бір ықпал болғанын меңзегендей. Ақтөре бұл жағдайға қатысты тек қысқа ғана үндеу жолдады. Өзі біледі. Бұл сөздер сан түрлі жорамалға жол ашты. Бірі Ақтөре қарсылық білдірді десе, енді бірі Асемнің отбасы араласты деп ойлады. Бірақ шындықты ешкім анық білмеді. Асемнің өзі байланысқа шықпады. Бұл оның жобадан өз еркімен кеткенін білдіре ме, әлде өзін сендіруге тырысып жатыр ма, белгісіз. Алайда айналасындағылар оның әлі де Ақтөреге деген сезімі өшпегенін сезді. Екеуінің арасындағы 2 жылдық қарым-қатынас жай ғана ұмытуға болатын дүние емес еді. Бірақ сұрақ әлі де ашық қалды. Асемнің шешіміне не түрткі болды? Ақтөренің өзі шын мәнінде қандай ойда? Асемнің жобадан кетуі туралы әңгіменің толастар түрі жоқ. Желіде әртүрлі пікірлер айтылып жатты. Біреулер Ақтөренің өзі қарсы болды десе, енді біреулер оның отбасы араласқанын алға тартты. Асемнің үнсіздігі одан сайын күмәнді күшейте түсті. Бірнеше күн өтті, бірақ ол жобаға да желіге де оралмады. Достары мен таныстары да бұл туралы ашып ештеңе айтпады. Ақтөре болса өзінің әдеттегі жаттығу видеоларын жүктеп, спортқа деген адалдығын көрсетіп жатты. Оның әрекеттерінен Асемнің кетуі оған еш әсер етпегендей көрінді. Бірақ бір сәтте бәрін өзгертетін оқиға орын алды. Бұл сөздер жұмбақ күйінде қалды. Ақтөреге бағытталған белгі ме? Әлде Асемнің әлі де бір нәрсе күтіп жүргенінің белгісі ме? Желі дүр сілкінді. Барлығы енді не боларын күтіп, әр қимылды аңди бастады. Ақтөре жауап қайтара ма? Асем расымен кетті ме, әлде бұл уақытша ма? Шындықтың беті әлі ашылған жоқ. Бірақ бір нәрсе анық, бұл әңгіме әлі аяқталған жоқ.